Конго Крым геморрагиялық қызбасы кине арқылы берлетін ауру. Ағымдағы жылдың сәуір айынан бастап елімізде осы ауру бойынша 33 жағдай тіркеліп, 5 науқас қайтыс болған. Бұл туралы Елордада өткен брифингінде айтылды. 247 елді мекенінің айналысында санитариялық қорғау аймақтары және 1000-нан астам елді мекенде буферлық аймақтар құрылды. 7 миллион астам мал басы және мал қоралары кенеге қарсы үндеумен қамтылды. Конго-Крым геморрагиялық қызбасының эпидемиологиялық маусым салқын түскенге дейін жалғасатын ескере отырып, ауруды болдырмау мақсатында негізгі алдын ала шараларына тоқталғым келеді. Біріншіден, табиғатқа шыққан кезде кене репеллентерін қолдану. Киімге түскен кенелерді уақытылы анықтау үшін өзін-өзі тексеру және қасындағы адам бір-бірін тексеру керек. Ауыл шаруашылығы жануарларын қырқу және жүнді өндеу қорғаныш киіммен және қолғаппен орындау. Табиғи ошақтарға орналасқан жануарлар мен мал қораларында кенеге қарсы өндеу. Инфекциялық аурудың тағы бір түрі вирустық менингит. Осы жылы 1200-ден астам жағдай тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 1,5 есеге көп. Ауырғандардың көбі 14 жасқа дейінгі балалар. Сондай-ақ Қазақстанда қызылшамен ауыратын балалардың саны өршіп барады. Жыл басынан бері 3000-нан астам жағдай анықталыпты. Айжан Исмағамбетова бұған бірден бір себеп – дертке қарсы вакцинаның егілмеуі дейді. Қызылша ауру елдің барлық аймақтарында тіркелуде. Сырқаттанушылық өсуінің себебі қызылшаға қарсы жоспарлы вакцинация алмаған балалардың артуы болып отыр. Мәселен, ауырғандарының 72% бұл вакцинациядан өтпеген балалар. Оның ішінде 60% ата-аналары вакцинациядан бас тартқан балалар, 20% ол медициналық қарсы көрсетімдері бар балалар, 20% егу жасы жетпегендер балалар. Қауіп қоршаған ортадан ғана емес, жеген тамағымыздан да төніп жатады. Соңғы 7 ай ішінде тамақтан уланудың 17 фактісі тіркеліпті. Оның 11-і қоғамдық тамақтану орындарында, 3-і балалар үйіндарында болған. Ал қалған 3-інде адамдар фастфуд жеп уланған. Зардап шеккендердің саны 360 адамды құрайды, оның 140-ы бала. Бұл жағдайлардың саны өткен жылмен салыстырғанда 1,5%-ға аз екен. Аслури Абдулла, МТРК.